Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, құрметті қазақ елі. Міне, осыдан бір ай бұрын, бір айдан кішкене уақыт асты, бір 5-6 күн. Құдай қаласа, мына құрмамызды осы отырғызған болатынбыз осылай. Міне, өсіп шықты. Алдында бір кісілер мықты болсаң құрма өсір деді, құрманы өндір деді, сосын бір-екі бейнероликтер түсіріп осылай өндірген едім. Бір кісілер айтты, әлі сен құрманы шығарған жоқсың, өсірген жоқсың, сен енді өндірдің деді. Енді міне, Аллаға шүкір, міне өсіп үлкейіп қалды. Бір ай болды, міне. Құдай қаласа, осылай өсірсеңіздер болады. Міне, міне мынау енді шығып жатыр, міне, байқасаңыздар, міне, міне осыдан жанынан шығып келе жатыр. Міне, мына екеуі де міне шықты. Осылай қамыс сияқты болып өседі. Енді көп кісілер пікірлерге қалдырды, комментария жазды, осылай қамыс сияқты өсіп жатыр деді. Міне, сол рас, барлығы өсіп жатыр. Міне, мына мен су шашып қоям, шашқанда құям үстіне. Мына терезенің алдында тұр, күн түсіп тұру керек. Енді түс қайта күн түспей қалады. Жалпы бір мезгіл түске дейін күн түсіп жатыр. Міне, осылай ары қарай қалай өсетінін, не болатынын көрсетіп отыратын боламын, Құдай қаласа. Осылай өсіріңіздер, өсіріп қалай болатынын көріңіздер. Егер осы бейнеролик ұнаған болса, өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдырып, өздеріңіздің лүпілдеріңізді басып, біздің YouTube арнамызға және TikTok арналарымызға тіркелуді ұмытпаңыздар.